Ұлы женіз қаһарман ерлердің қажымас қайратымен отанға деген шексіз сүйіспеншілігінің арқасында келді. Сондықтан өткенде еске алып, ерлікке тағзым ету бүгінгі ұрпақтың парызы. Талдықорғанда өткен мерекелік жиын жайында тілшіміз әңгімелейді. Талдықорғандағы мерекелік жиын даңқ саябағындағы мәңгілік алауға гүл шоқтарын қоюдан басталды. Жиналған ардагерлер мен соғыстан кейінгі әр түрлі буынның ұрпақтары майдан даласынан оралмаған жетісулықтарды бір минут үнсіздікпен еске алды. Алматы облысынан Сұрапыл соғысқа 120 мың адам аттанған болса, олардың жартысына жуығы майдан даласынан қайтып оралмады. Ал 52 адамат Кеңес одағының батыры атағына ие болды. Әйгілі 28 панфиловшы гвардияшылардың 11-і Талдықорған өңірінің тумасы екені жетісулықтар үшін әрдайым мақтаныш. Облыс орталығындағы жеңіс мерекесі орталық алаңда жалғасты. Мұндағы театрландырылған көріністер алапат соғыстың ауыр кезеңдерін көпшіліктің көз алдына әкелгендей әсерге бөледі. Жергілікті театр артистері аға ұрпақтың ерліктерін өте нанымды бейнеледі. Осылайша Сұрапыл жылдар суреті сырғып өтіп, сахна төріне өнерпаздар көтерілді. Сүйінбай атындағы облыстық филармония мен Талдықорған әуендері фольклорлық этнографиялық ансамблі патриоттық әндер шырқаса, бишілер өз өнерлерін көрсетті. Облыс әкімі Аңсар Мұсаханов ардагерлер мен аймақ тұрғындарын айтулы мерекемен құттықтады. Бұдан 69 жыл бұрын жеңіс туын желбіреткен ақ ұрпақтың ерліктерін біз ешқашан ұмытпаймыз. Соғыс ардагерлері мен тыл еңбеккерлеріне қажетті көмектің бәрін жасап отырамыз, деді ол. Ал ардагерлер тілегі ел тыныштығы, ауыз бірлік пен ынтымақ. Рахмет сіздерге. Дендерің сау болсын. Алла келесі жылда осындай жақсылықта кездесуге нәсіп етсін. Мы живем мирное время. Біз қазір бейбіт заманда өмір сүріп жатырмыз. Бейбітшілікті бағалай білейік. Еліміз өркендей берсін. Баршаңызды жеңіс мерекесімен құттықтаймын. Мерекелік жиын аяқталған бойда жұртшылық қала сыртындағы ат шабарға асықты. Мұнда ат спортмен ұлттық ойындардан қызықты бәсекелер өтуде. Шабандоздар бәйге көрігін қыздырса, сайдың тасындай іріктелген мықты жігіттер жұртшылықтың назарын аударды. Жалпы Талдықорғандағы мереке кешке отандық эстрада жұлдыздарының концертіне ұласып, от шашумен аяқталмақ. Тілеуқабыл Мыңжасар, Олжас Байбосынов, Алматы облысынан.